Сәлем достар, сіздермен бірге Олжас мен Ғали. Стейнис мемориалын жалғастырамыз. Бүгінгі қарсыласы Жансаяның ол Александра Костенюк, әлем чемпионы болған кезінде. Кеттік. E4, C6, D4, D5, Каро-кан қорғанысы. D2, жердік, жердік, АТФ6, жердік, жердік. Сонымен бұл қабаттасқан немесе қосарланған сарбаздар. Бұдан қорықпаймыз. C3. Негізгі орталымызды күшейтеді. D3, E2 және C2, H5 және патшаны сарайға кіргіздік. H4. Егер орталық тұрақты болатын болса, әрине, оң қанатта немесе сол қанатта емін-еркін шабуыл жасауға болады. H3, E3, C4. Ақырында Филидор ережесіне сәйкес сарбаздардың артында әдемі ойыншылар. D1 тараш бойынша міндетті түрде өзінің негізгі орталықтағы сарбазына қолдау көрсетуге тырысады. C3, E3 ашық E жолын пайдалануға барлығы дайын. Лай F4. Әрине, бұлар деген батареяны құрды, сол батареяның арқасында қарсыласқа шабуыл жасағысы келіп тұр. Лай D5. Егер де оң қанатты немесе сол қанатты қарсылас сізге шабуыл жасайтын болса, онда міндетті түрде орталықта жауап беруге тырысыңыз. CD, CD, BD5. Әрине, мен бұл іс-әрекетін түсінбедім. Александр Костенюктің BG6 ел аман жұртынышта өзінің атынан айырып алды. Былай H7 шах және C1. Мен жалпы мына C1-ді аса түсінбедім. Міндетті түрде мына пілден айырып кету керек еді ма деген ойлар тұрды. Бірақ бұл блиц, оған байланысты мен емін-еркін қарап отырмын ғой. Бірақ мен арнайы бағдарламаны қосқан жоқпын, жалпы өзімнің ойларымды айтып отырмын. C1, жедік, жедік және G6. G7, жедік, жедік, сонген бұлай. Сонмен эншпіл. Есептейік. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 5-ке 4, бірақ мынау артта қалған сарбаз. Бірақ мынау болашақта шетте тұратын өтетін сарбаздардың қатарына кіреді. Бұлай D3, Филидорға сәйкес G3 және айырбастадық. Бұл жердегі бір артықшылық, сіздер білесіздер, әрине артық сарбаздың өзінің үлкен мүмкіндіктері бар. Бұлай E3, бұлай B3, әрине мына сарбаздарды беруге болмайды. Бұлай G2. Осы жерде тең түсуге мүмкіндік бар болған сияқты, бірақ Костенюкті артық қылам деп тыртық қылды. Бірақ мына іс-әрекеттен кейін жансаяда көнгісі келген жоқ. D4. Сонымен мынаны қызықтыру тәсіліне түсіп қалды. Костенюк G7 қызықтырамыз. Егер де мынаны былай жейтін болса, онда ат деген қос соққы жасайды да, сонан кейін қарсылас деген шашылып қалады. Былай және жедік, шах және G2. Көріңіздер ме? Костенюктің іс-әрекетіне өте жақсы жауап берген ойыншы біздің жансая. Өйткені ол да ойлаған шығар, жансаяны емін-еркін ұтып аламын деп. Бірақ көп асқанға бір тосқан дейді ғой. Міне осындай жағдай. Каналдағы видео ұнайтын болса лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Шама шарқыма сәйкес жауап беруге тырысамын. Жақсылықта кездесейік. Сау, сәлемет болыңыздар.